Елордада аяз ата мен ақшақарлардың велошеруі өтті. Салауатты өмір салты мен таза экологияны насихаттау мақсатында ұйымдастырылған шара дәстүрге айналған. Оған 50-ге жуық қала тұрғыны қатысты. Арасында мүмкіндігі шектеулі жандар да бар. Шеруге арнайы 3 дөңгелекті велосипед алынған, демеушілер мен ұйымдастырушылар жол реттелсе, мұндай көлікпен жыл бойы саяхаттауға болатынын айтады. Осындай для людей с ограниченными возможностями дейді, соған арналған. Негізінде көбірек адам осындай велосипедтерге құмарланып, денсаулыққа пайдалы нәрселерді дамыта берсе, онда жастарымызда, негізінде мемлекетімізде өркендеуіне сенемін.